Да, иерархия должна быть, я согласен, всех нельзя приравнять, но при этом она должна быть справедливая. Не может в одном коллективе кто-то получать $300, а кто-то $3000. Люди не степлеют. Все видят. Армыстар хамдармызалар, біздің аламға қош келдіңіздер. Менің есімім Дамир Аспан, эфирде «Сол жағалау» ток-шоуы. Бұл аптада да мәжіліс төрінде біраз мәселе қарастырылды. Олардың бірегейі педагог мәртебесі туралы заң жобасы және 2020 жылға арналған жол картасы жобалары ең жемісілер болды. Бірақ бүгінгі бағдарламаның тақырыбын біз Қостанайда өткен әлеуметтік әріптестік жөніндегі республикалық комиссия отырысында айтылған бір мәселеге арнағымыз келіп отыр. Ол еңбек даулары. Алдымен студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Ержан Егенбердиев, Қазақстан Республикасының кәсіподақтар федерациясы төрағасының орынбасары. Бибігүл Нұрашева, еңбек құқығы бойынша сарапшы, еңбек қатынастары академиясының бас директоры. Дұрыс қой. Жанерке Шуақбай, қош келдіңіз. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің еңбек заңнамасының бақылау басқармасының бас сарапшысы. Және тұрақты сарапшы, саясаттанушы Самат Нұртаза мырза. Қош келдіңіздер. Енді алғашқы сауалымызға тірек ақпараттан мысал келтірсем, Жанерке ханым. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мырзаның айтуынша, қазіргі уақытта елімізде 359 кәсіпорын еңбек дауларына қауіптің алдында тұр екен. Осы болжамды сіздер жалпы министрлік қалай жасайды? Қалай санап өтесіздер? Рахмет. Негізінде бізде осы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде 2013 жылдан бастап осы еңбек тәуекелдерін қадағалау картасы жасалады. Яғни ол картаның жасалуы, мысалы біз апта сайын еңбек жалақысының берешектері бойынша мониторингтер жүргіземіз. Сонымен қатар жұмыскерлерді жұмыспен қысқартуға байланысты мониторингтер жүргіземіз. Және де еңбек жанжалдарына байланысты мониторингтер жүргіземіз. Солардың барлық мониторингтерді алып, нәтижесін алып, олардың ішіне жаңадан іліккен кәсіпорындарды осы еңбек тәуекелдерінің картасына енгізіп отырамыз да. Ал олардан ол бұрынғы еңбек картасында болған уже шешілген кәсіпорындар ол еңбек картасының бақылауынан алынып қалады. Ал жаңа кәсіпорындар әрбір жағдай қауіп болған жағдайда ол сол картаға енгізіліп отырады. Сол картаның негізінде біз алдағы уақытта еңбек жанжалдарының болу қауіпін біз тұрақты бақылаймыз. Бақылаймыз және оның алдын алуға болатын нәрсе ол деген сөз. Шаралар қолданамыз. Бұлай сөз жүзінде өте жақсы естіледі екен. Рас қой. Бірақ менде мынандай бір қызық статистика бар. Күллі өңірді айтпағанда тек Теңіз мұнай компаниясының өзінде, Жанерке ханым, назар аударыңыз, 90-шы жылдардан бері 14 еңбек дау орын алған. Және олардың соңы шерулерге ұласқан. Ең өкініштісі осы. Бірақ Атырау облыс әкімі Нұрлан Ноғаев бұны орысша айтқанда разные условия труда дейді. Яғни еңбек жалақылары әр түрлі деген сөз ғой. Яғни бұның бәрлігі да ұлтаралық деген сипатқа ие болып, түбінде осындай бір ұлтаралық сипатқа әкеліп соғады. Самат мырза, сіздің ойыңыз қалай осы ретте? Разные условия труда дегенге өзіңіз? Ол таза әділетсіздік деп өзім есептеймін. Себебі бір мәселені түсіну үшін адамдар өзін сол орынға қойып қою керек. Мысалы, мексикалық жұмысшы келіп Атырауда немесе Ақтауда $3000 алғанда, тура соның жұмысын жаңағы Ақтаудың, Атыраудың қазағы істейді, бірақ та ол $3000 емес, ол жаңағы Ноғаев мырза айтқандай $300 алады. Содан кейін ол жарты жыл істейді, бір жыл істейді, сөйін ойлайды ғой, мына келген мексикандықтан, немесе мына келген голландықтан менің қай жерім кем. Ол да істеп жатыр, мен де істеп жатырым. Неге ол мен 10 есе көп алады дейді. Содан кейін баратты қасындағы досын айтады. Ол досың да тағы да өзінің мексиканесі бар, мысалы, сол сияқты. Содан кейін барып жалпылама бір ұғым пайда болады. Біз екінші сортты халықпыз деген сол аймақта бір ұғым пайда болады. Неге біздің басшыларымыз көп алады? Тура сол жұмысқа біз аз аламыз дегенде өз адамдарда бір жаңағы аура пайда болады, атмосфера. Содан кейін барып ол мына газ баллоны сияқты жиналып, біреу тұтатып жібергенде жарылатын өзі сондай заңдылық бар. Бұл тек қана Қазақстанда емес, бұл Венесуэлада, Нигерияда, жалпы мына қазба байлығы көп, бірақ та кедей халықтар мемлекеттерде сондай өте орын алып отыратын, өте былай тарихи дәлелденген нәрсе.
Ержан Мырза, сіздің ойыңыз қалай? Жалпы еңбек орындарында, ошақтардың осында ұлтаралық қақтығыстардың дәл осы еңбек ақысының әртүрлі болуына байланысты ма сонда? Енді бұрды, еңбек даулары себептері әртүрлі бар. Негіз себептерінің бірі қазір соңғы кезінде бұл осы ұлттық компанияларында және мұнай газ саласындағы өндеу саласындағы кәсіпорындарында әсіресе жалақының біреулердің салыстырған төмен болуы. Ол төмен қалай болады? Әсіресе мына компаниялардың өзіне қызмет ететін азаматтардың жалақылары 500 мың теңгеден кем емес орта есеппен. Ал енді сервистік, яғни оның жан-жағында жаңағыдай қосымша жұмыспен айналысатын компанияларында орташа айлықтары 80-100 мың теңге. Яғни осы ереуіл мәселесін, осы еңбек дауларын көтеріп жүрген осы сервистік компаниядағы жүрген қызметкерлер, жұмыскерлер. Түсіндім. Иә. Енді бұл сервистік компанияда жұмыскерлердің бұл мәселені көтеріп жатқан себептері не? Олар айтады, біз жасайтын жұмысымыз бір негізі. Жасайтын жұмысымыз бір. Шетелдік қаққан шегені бізде қағамыз дейді ғой. Иә, жұмысымыз бір. Неге бір жұмысты әртүрлі жалақымен есептеледі деген мәселе. Одан кейін тағы да бір мәселе бұрды еңбек қатынастары. Егер негізі компанияда істейтін қызметкерлер еңбек қатынасында кәдімгідей еңбек шарты негізі жұмыс жасаса, жұмыс беруші, жұмыскер бар дегендей. Ал сервистік компанияда бұрды еңбек қатынасы жоқ. Көбінесе ол азаматтық қатынас. Яғни олар жалдамалы қызмет. Олар уақытша белгілі жұмысты атқарып болғаннан кейін, көлемі жасап болғаннан кейін, бітті, рахмет, сау болыңыздар дейді. Ал жұмыссыздықтың қызметкер айтады, мен несием бар, мен бала шағам бар, оны қалай күн көреді? Оны ескертпеген алдын ала жұмысқа алған кезде, сіз азаматтық қатынас бойынша шартқа қойыңыз. Еңбек шартына емес. Яғни сіздің бұйырдыңыз жұмыс істеуіңіз бәрі уақытша дегендей. Яғни ол адам, азаматтық қатынасы жүрген адам, еңбек қатынасындағы кепілдіктемер олар жүрмейді күші. Ол яғни қорғалмайды. Біз кәсіподақтар федерациясы осы мәселеге назар аударып отыр қазір. Яғни мынау аустафинг дейміз. Жалдамалы қызметкерлер. Олардың құқықтары мынау кәдімгі жұмыскердің құқықтарын кем болмау керек. Жанерке ханым, осыны түсіне айтасыз. Осыны заң жүзінде реттеуге болмай ма? Мен қазір сіздің бірінші сұрағыңызға жауап бере кетсем, сіз айттыңыз ғой, қатерлер картасы, тәуекелдер картасына байланысты. Тәуекелдер картасына, яғни енгізілген кәсіпорындардағы барлық жағдайлар қазіргі таңда бақылауда ұсталынып отыр. Неліктен бұл даулардың барлығы, биылғы болған даулардың барлығы Маңғыстау өңірінде орын алды? Ол Маңғыстау емес, Батыс Қазақстан өңірінде орын алды. Бұл мұнай-газ секторындағы кәсіпорындар, яғни бұл жерде даулардың көбінің туындауы, яғни еңбек заңнамасының талаптарын дұрыс сақталмауынан туындаған даулар. Яғни ол стихия даулар дейді, яғни бір кәсіпорын, например, жалақының көтеру бойынша дау шығарды, одан кейін басқа да кәсіпорындардың жұмыскерлері, яғни ешқандай заң талаптарын сақтамай, сол жа кәсіпорынның мысал ретінде алды да, барлығы бірден жаппай осындай дауларға әкеліп соқтырды. Жарайды, мына мемлекеттік кәсіпорындар мен жаңағы сервистік кәсіпорындардағы жұмыс берушілер мен жұмысшылардың жаңағы арасындағы келіспеушіліктерге. Осы ретте. Ержан айтып отырған айтып отырмын. Бұл ретте негізінде еңбек заңнамасына сәйкес бізде еңбек қатынасы деген бар. Еңбек қатынасы деген еңбек жұмыскер мен жұмыс берушінің арасындағы, яғни қатынастар, яғни бұл қатынастардың негізінде, ол туындаған қатынастардың негізінде ол жұмыскерлерге, яғни еңбек шарты ол қандай? Еңбек шарты ол белгілі бір мерзімде жасалу керек. Дұрыс қой? Бір жылдық мерзімде жасалады. Одан кейін ол қайта-қайта бір жылға созылып отырады. Ал азаматтық қатынастарда ол мысалы бір айдың көлемінде ол еңбек ол қатынастар жасалатын жұмыс. Иә, жасалып ол бітіп қалуы мүмкін. Сол себептен бұл ретте жаңдай заң шығарушылық жағынан келетін болсақ, еңбек қатынастарының... Иә, Бибігүл ханым. Мен бұл жерде жаңағы қосып өтейін. Жалпы менің ойымша, осы Қазақстанда қазіргі кезде еңбек дауларының өзектілігі осы еңбек кодексінің шикілігінен. Себебі заң кезінде дұрыс жасылмаған, менің ойымша, мен оның қазір ғалым ретінде айтып отырмын. Осы еңбек, жаңағы жұмыскерлердің еңбегін қорғау туралы мен докторлық диссертация қорғадым. Ресейде де оқып келдім, Швейцарияда да оқыдым. Ол жақтарда неге, мысалы, Швейцарияда неге еңбек даулары жоқ? Біріншіден, жұмыс беруші менеджмент не екенін білет. Әрбір жұмыскер оның құндылығы, себебі әрбір жұмыс берушінің өзінің бір қойған ең негізгі стратегический задача деп айтамыз ғой, ең негізгі мақсаты бар. Сол мақсатқа жету тек қана жұмыскерлердің біліктілігінен деп, мысалы, олар бағалап отырады жұмыскерлерді.
қазіргі таңда Қазақстанда қандай мәселе? Біріншіден жұмыс беруші менеджмент не екен білмейді. Жұмыскерлерге жасаған жаңағы еңбек жағдайлары бойынша, мысалы шетелдік сарапшылардың ойы бойынша, Қазақстан қазіргі топ-10 стран еңбек жағдайларының жаңағы төмендігі. Камбоджа, Алжир, Египет сияқты мемлекеттермен біз бір орында тұрмыз. Топ-10 стран мира. Представляете, қандай жағдайда Швейцарияның деңгейіне жеткізіп. Жағы заң туралы айтып өтікші. Қараңыздар, мысалы, Еңбек кодексі 3 жыл болды қабылданғанына. Осы 3 жылда 55 толықтырулар мен енгізілер қазір енгізілді. Енді мына жылдың соңына дейін тағы да 163 толықтырулар мен енгізуді жоспарлап отыр. Биылдың өзі. Биылдың өзіне. Оны алдын ала неге сарапшылар мен бірге жұмыс дұрыс жасамаған, кәсіп одақтарды неге жаңағы 100% неге заң жасалған кезде неге тартпаған. Қазір мысалы соны түзетіп отыр. Это знаете, орысша айтқанда работа над ошибками, да? Қараңыз. Бұл шынменде, біздің Совет одағы құрылғаннан бері, бұзылғаннан бері, біз тәуелсіздік алған 91 жылдан бері, бұл төртінші нормативті құқықтық акт. Басында біз жаңағы қазақстан еңбек заңнамасымен жасады, одан кейін еңбек заңы, одан кейін кодекс болды, 2007 жылы, сосын 2015 жылы, қазір қолданыстағы еңбек кодексі. Бұл дегеніміз, біздің реформалардың аясында жасалатқан эксперимент дейміз ғой. Сонда жұмыстарын несі көрсетеді, нәтижесін көрсетеді. Негізде мынау кодекс, 15 жылы қалдан кодекс, өзі қазіргі таңдағы құлыстарға сәйкес келмейді. Неге десеңіз, ол өзі өтпелі нормативті акт деп атасақ болады. Өз кезең орында бітті. Сол уақытта мемлекет өз монополиялық жаңағыдай мәртебесін босатып, бұл былай айтқанда алаңды жұмыс берушілер мен жұмыскерлерге берді. Яғни жұмыскерлер өздері әлеуметтік әріптестік институт арқылы қатынастан реттеп алсын деп. Бірақ өтінішке орай тенсіздік жоқ араларында. Жұмыс берушінің жағдайы қандай, жұмыскердің жағдайы қандай? Мүлдем басқа. Сондықтан тепетсіздік жоқтан кейін біз қазір айтып жатырық. Но еңбек кодексінің әріптесім айтып кеткендей, жаңа форматын қабылдау керек. Қазіргі жағдайға лайықты, яғни өзгертулер мен толықтырулардан бөлек дейсіз. Бөлек, жаңа, мүлдем бөлек. Сондықтан жаңағыда берді жұмыс беруші мен жұмыскерлердің тепе-теңдігін сақтау керек. Яғни жұмыскерді анау жаңа капитализм дамытқан жағдайда мысалы болады, құл ретінде қарау. Мен сені жалдадым, сен не істейсің, соны істейсің, мен не айтамын, соны істейсің дегенде. Ол кезеңді өттік. Қазіргі жаңа формат, жаңа талап. Біз 30 мемлекет, дамыған мемлекет қатарына кіреміз деп жатырық. Егер дамыған мемлекеттердің қатарына кірсек, онда біз ең бірінші адам құқықтарын біз құрметтеуіміз керек. Ал еңбек құқығы ол адам құқықтарының бір ғана бөлігі ғана. А еңбек құқығын неге кәсіпорындар көмектеспейді мысалы? Біз қараңыз, мынау болатқан ереуілдер, байқасаңыздар, өрде кәсіпорын құрылмаған. Мен айтайын сізге, бүкіл дамыған мемлекеттерде ақш болсын, Ұлыбритания болсын, Норвегия, Германия, басқа жерде де кәсіподақ бар жерде ешқашан ереуіл болмайды. Дұрыс. Себебі ол жерде ұжым бірге, әр кезде жаңағыдай талаптарын бірге қояды. Ереуілге шыға ма, бірге шығады. Шықпай ма, бірге шықпайды. Сондықтан қаз бізде қандай тенденция? Бізде жұмыс берушілер, олар кәсіподақтар құруға, былай айтқанда, мүдделі емес. Неге? Жұмыс берушілер емес. Неге? Жұмысшылар ше? Неге олар өздері бірігіп, жаңағы қоғамдық ұйым құрып? Ол құқық берілген ғой. Ондай құқық берілген. Кем дегенде 3 адам бастауыш кәсіпорын ашуға құқысы бар. Қазіргі кәсіподақтар заңына байланысты. Неге осыны жұмысшылардың өздері бірігіп? Менің ойымша, сізден кешірім өтінем. Негізі мен ойлап жатырмын да, қазір мысалы нарықта кәсіподақтардың мысалы жұмыскерлердің еңбегін құқығын қорғауда мысалы 100% әрекет жасауға заң жағдай жасамай отыр мысалы үшін. Қараңыздар, мысалы және жұмыс берушілер оны қолданады дейсіз ғой. Және жұмыс берушілер оны қолданады әрине. Мысалы қараңыздар, бізде заңда жазылған 50-ші баптың 9-ші тармақшасы. Жаңағы пенсияға 2 жыл қалған жұмыскерлермен еңбек шартын бұзбау керек. Екі негіздер бойынша, жұмыс берушінің бастамасы бойынша. Бұл 2-ші және 4-ші тармақша 52-ші бапқа сәйкес. Бірақ егер де осы тұлғалармен еңбек шартын бұзғыңыз келсе дейді жұмыс берушілерге. Сіз тепе-теңдік негізде комиссия құрдыңызда, бұл комиссия оң шешімін беру керек дейді.
Сонда қараңыздар. Мысалы, жұмыс орнында комиссия құрады. Иә, комиссия құрады. Әрине, ол жұмыс берушінің жаңағы қол астында отырған комиссия. Әрине, 10% жаңағы шешімін береді. Ішінде үй құрып алу ғой. Иә, сол кезде қараңыздар, енді заң айтып отыр. Біз мына жаңағы пенсияға шығатын адамдарды біз қорғауымыз керек дейміз. Біз қорғаймыз дейді. Бір жағынан, егер де сондай мүмкіндік туып жатса, комиссия құрындарды еңбек шартын бұза беріндер дейді. Сонда біз қалай, біз қорғап жатырмыз ба, жоқ жағдай жасап жатырмыз ба? Жанерке ханым, сон мен ойлап жатырмын, енді еңбек кодексін дұрыса білет, немесе қайтадан жазу бұл. Тағы бір қосып берейін ба, осы жерге байланысты. 50-ші баптың 3-ші тармағы, тура сонда осындай жағдай. Яғни жұмыскер алдын ала жұмыс қалған кезде, еңбек шартын қойған кезде, бірден еңбек шартына жаңағыдай сілтеме жасап қояды. Келіс деген жағдайда жұмыс берушінің бастамасымен сен жұмыстан кетесің дегенде. Бірақ 50-ші бап атауы тараптардың келісімімен шарт бұзу деп аталады. Екі жақты келісім. Екі жақты келісім деп аталады. 50-ші бап. Бір жақты емес. Бір жақты емес. А бірақ 50-ші тармақтың 3-ші тармағы жұмыс берушіні қолдап тұрған секілді. Жоқ, еңбек кодексінің 162-ші бабына сәйкес бізде бар еңбек қандай да бір еңбек сұрақтарына байланысты дау туындайтын болса, еңбек ұжымында, яғни кез келген жұмыскерлер өздері құрылып, жаңа сіз айтқандай, үш жұмыскер болса да болады, құрылып, өзінің талабын 3 күннің ішінде жұмыс берушіге жолдаса болады. Одан кейін 3 күннің ішінде жұмыс беруші оны қарап, егер шеше алмайтындай жағдайға жететін болса, ол кезде татуластыру келісу комиссиясын құрып, келісу комиссиясына ол тағы да өзі жүгін егер оның ішінде 5 күннің ішінде осы мәселе шешілмейтін болса, ол қайтадан 5 күннің ішінде төрелік комиссиясына төрелік комиссиясы ұжымдық дауларсыз. Жеке дауда. Келісу комиссиясына жүгінеді. Келісу комиссиясымен шешілмеген даулар ол сотқа беріледі. Осылай осындай негізде ол жүргізіледі. Енді ол жерде егер келісу комиссиясының шешімі бола тұра, енді шешімі бола тұра. Иә, келісу комиссиясының шешімі егер бұл жерде дұрыс шешілмейтін болса, яғни кез келген тұлға өзінің еңбек құқығын қорғау мақсатында жоғарғы орган, әділеттік орган ретінде. Мен айтып өтейін, келісу комиссиясына байланысты. Бізде өзі жалпы еңбек дауларының екі түрі бар. Жеке еңбек дауы бар, және ұжымдық еңбек дауы бар. Қазіргі мәселе біз ұжымдық еңбек дауын айтып отырмыз ғой, көбінесе. Жеке емес. Ал жеке еңбек дауларына жаңа айтып кеткен айтқанда мәселе бойынша, бейді келісу комиссиясының құрылуында қазір айтқанда қиындық тудырады жұмыс берушінің тарапынан. Неге? Себебі сот статистикасы көрсеткендей, соттарға барған кезде бірден азаматтар өздерінің еңбек дауын қорғаған кезде сот айтады, сіз сотқа дейінгі міндетті түрде алдын ала еңбек дауын шешу процедурасын сақтаған жоқсыз дейді да кері қарай қайтар жібереді. Қабылдамайды. Ол сондықтан заң талабы бойынша қайтадан жұмыс берушіге барады, жұмыс беруші айтады, мені келісу комиссиясы арқылы шешпесең сотқа барамайсың деп айтты деп. Енді келісу комиссиясының анау жұмыс беруші айтады ғой, мен бар айналдырған жаңа 10 шақты адам ішінде кімді келісу комиссиясына құрамын, мен қалай құрмақшымын дегенде. Ол жақта да шикіліктер бар. Түсінікті. Мырзалар, қамдарымызалар, былай істейікші, хабарымыздың басында айтып өткендей, гастарбайтерлер менен отандық жұмысшылар арасындағы келіспеушілікті осы тақырыпқа оралайықшы. Самат мырза, мені бір қызық бір сұрақ мазалап отырған, мүмкін бәлкім мәселе өзімізден де бар. Мынандай бір статистикаға айтып өтейін. Бүгінгі таңда елімізде 20 мыңнан астам шетелдік жұмысшы еңбек етеді. Ресми статистика, ресми ақпарат. 4,5 мыңға жуығы Қытай, 2,2 мың Өзбекстан, 1,8 мың Үндістан азаматтары екен Самат мырза. Жұмыс берушілерден сұрасаң, шетелдік жұмысшыларды шақырған өте ыңғайлы екенін жасырмайды. Неге білесіз бе? Жалақысы. Өйткені? Жалақысы төмен. Жалақысы төмен. Одан басқа тағы бір себеп бар. Туысым қайтыс болды, немесе бәлен жерде тойым бар, баламды үйлендіріп, қызымды ұзатып жатырмын деген түрлі сылтауменен, себептерменен жұмыстан сұрана бермейтін көрінеді олар. Жаңағы Үндістан, жаңағы Пәкістандық, Қытай азаматтары. Байлаулы жұмыстан. Әрине. Жаңа басында сұрап өткен, мәлкім бар мәселе өзімізде болар. Бұл жерде негізі қараңыздар. Самат мырзадан кейін, иә. Бұл таза капитализм ғой. Бұл жерде жұмыс берушідің орнына өзіңізді қойып көрсеңіз, сізге ондай Бангладештің немесе Таиландтың, Пакистанның жұмысшылары сізге тиімді. Маған тиімді? Иә, сізге. Сіз жағдайыңыз жасайсыз. Өйткені оларға жатар орын беріп. Иә. Бірақ та сіз... Үш мезгіл тамағын беріп отсам болды. Иә, бірақ ешкім сұранбайды жаңа той томалаққа деген сияқты. Енді бірақ та бұл жерде жаңағы жұмыс берушіге министрлік талап қою керек. Қарағым, сен 50% шетелдік ал, бірақ та 50%-ын сен жергіліктен алуға міндеттісің. Сонда ғана барып, сенің осы бизнесіңді жүргізуге құқылысың деген мемлекеттік деңгейде талап қою керек. Әйтпесе,
бизнесте ешқандай ұлтта, дінде, патриотизмде жоқ. Бизнесте таза ақша. Ничего личного, только бизнес дегеніміз бар ғой. Сол сияқты, менің ойымша, мемлекеттік деңгейде талап қоймаса, ол капитализмнің ұғымында, менің осы қазақтарым ғой, отандастарым ғой, мен оларға жұмыс берейін деген ешкім ондайға бармайды. Ержан Мырза. Бұл жерде экономикалық нелер бар. Әдістер бар қолданатын. Мысалы қараңыздар, сайтын көрсеткіш байланысты. Қазір таңда Қазақстан экономикасына инвестор, ірі инвесторлардың қатарында ең үлкен Нидерландтар. Бірінші қатар. Айталық, иә. Екінші орында да ақш. Одан кейін жаңағыдай үшінші орында Швейцария, Қытай төртінші орынға түсіп тұр. Өзі көлем бойынша инвестор сайтын. Бірақ шетел жұмысшыларын тартатын көлем бойынша Қытай басым Нидерландқа қарағанда. Нидерландтың жаңағы бізге әкеліп отқан жұмысшыларын шетел азаматы өте төмен саны бойынша. Ең көп Қытай. Бірақ оның үстіне қараңыздар. Сол бүйірде мысалы айтып отқан принципте отқан өзі бөліп отқан ақшаның көлеміне қарай жұмыс шетел жұмыскерді әкелсе бір сәрі ғой. Иә. Керісінше ғой. Ол жаңағыдай салатын ақша сомасы жаңа бізге қойған инвесторлық несі төмен болғанмен тартатын шетел азаматтар көлемі үлкен болып тұр ғой. Көрдіңіз ба? Тепе-теңдік жоқ. Бір келісім шарттағы талап қайда сонда? Ол бір. Бізде мына құзырлы органның, өкілетті органның жаңа тарапынан квотирование деген бар. Квота беріледі жыл сайын. Сол квотаның шеңберінде олар заңды сақтап тұр шын мәнінде. Заңды сақтап тұр шын мәнінде. Бірақ бұл жерде басқа да мәселелер бар ішкі. Ол жаңағыдай жұмыссыздық мәселесі бар. Оны тепе-теңдік қараса, ол жерде басқа нелер шыға береді. Қазіргі таңда Еңбек кодексі мысалы бір нормасын оқып, екі заңгер. Онда бай екі заңгер оқып, үш мнение дейміз. Үш ой туындайды. Сіз жоғары оқу орындарына сабақ бересіз. Иә. Иә. Маман дайындауда біздің кемшілік тұстарымыз қайда сонда? Кемшін тұстарымыз қандай? Менің ойымша негізі қазіргі таңда білім министрлігі өз бетінше, Еңбек министрлігі өз бетінше өзара жұмыс жасамайды. Жұмыс беруші ол басқа субъект, сонымен қатар жаңағы үшеуі бірлесіп жұмыс жасамайды. Мына жақта өздері оқытып жатыр. Иә, рыночный, да. Кім келеді, соларды оқытып жатыр, дайындап. Мына кісілер мүлдем бөлек жұмыс жасап жатыр. Мысалы, статистика жоқ. Қай жақтан, мысалы, сіз айтып жатырсыз ғой, мысалы, қандай мамандар керек деген сияқты нарыққа. Мысалы, мына жақ өздері өз бетінше, мына жақ өз бетінше. Иә, мына жақта мысалы ақпарат та жоқ. Мен мысалы заңгер ретінде, ғалым ретінде, мысалы мен тұрғын жасап жатқан, мысалы Еңбек министрлігінің жаңағы сараптама жасайды ғой, соның нәтижелерін мен көрмей отырмын да. Бұл кісілердің мысалы сайтына кірсең де мысалы сондай бір нақты ақпараттар болса, соның негізінде мысалы білім министрлігі де жұмыс жасамайды ма мысалы. Мысалға иә. Иә, енді нарықты жаңағы Еңбек нарығын саралап, соны оқытып, қай жақтан дауыс туындап жатыр, неліктен шығып жатыр деген мәселелердің барлығын мысалы менің ойымша Еңбек министрлігі жасау керек, анализ жасау керек, аналитика жасау керек. Соның негізінде уже жаңағы басқа министрліктерде жұмыс атқарады ғой. Қазіргі таңда еңбек дауының туындау мәселесі ол тек мамандардың жетіспеушілік мәселесі емес қой. Ол мен қазір айтып отырмын, еңбек министрлігімен жүргізіліп жатқан мониторингтің нәтижесінде қазір еңбек дауларының туындау нәтижесі осы төмен жалақы мәселесі, сонымен қатар жалақының берешектер мәселесі, біздің еңбек жағдайларының мәселесі. Жағынан Жанеркенің айтып отырғанда өте орынды. Бізге шетелден келіп жатқан мамандардың барлығы да, кешіріңіздер, жаман сөз болса сұмырай деп айтудың өзі дұрыс емес. Жалпы Самат Ержанмырзалар, шетелдік азаматтар елге шақыртып, немесе оларды алдыртпай, шақыртпай жұмыс істей аламыз ба өзіміз? Бұл қараңыздар, біз енді өзіміз айтып тұрмыз ғой, тәуелсіз ел болғаннан кейін басқа мемлекеттерге ашықпыз деп. Яғни оларға да барамыз, бізге де келеді дегендей. Жалпы конституция біз адам құқықтары дегенді бұл жерде бөлмейміз. Қазақстан азаматы, шетел азаматы, азаматтығы жоқ деп бөлмейміз. Еңбекке келген кезде тек қана саяси құқықпен айырмашылық бар, біздің азаматтардың жаңағы сайлауға қатысу және сайлау дегендей. Бітті. Қалғанша біз тепе-теңбіз. Сондықтан бұл бөліп жармағанбыз, тек қана квотирование бар шетел азаматтарына байланысты. Шектейміз жаңа санын, белгілі бір жаңа кәсіпорынға келуіне байланысты, салаға байланысты. Тен тау-кен саласы ма, жаңағы құрылыс саласы ма, жаңағы мұнай саласы ма, соған байланысты жаңа өзі квотасы бар, сол бөлінеді. Яғни ол жерде қажеттілік тудырса ғана. Иә. Бірақ оның жаңағы қаражат бөлуіне келтіру керек. Мысалы қаншалықты қаражат бөледі, инвестиция қанша жасайды, соның көлеміне қарап жасау керек. Сол кезде бұл айту керек, сол жергілікті маңайда тұрғындарын мәселесін шешу керек, жұмыссыздық мәселесін. Неге? Себебі мынау батыста отырған мәселелерді сол тұрғылықты жердегілер олар көріп тұр ғой. Сол жерге келіп, инвестор келіп, сол жерде мұнайын, газын өндіріп жатқаннан кейін басқа шетел азаматтар келеді де соның жаңағыдай пайдасын, жақсылығын көреді. Біз неге бұл мәселеге жаңағыдай
квотирование бойынша айта кететін болсам, например, қазіргі таңда, мысалы, ағымдағы жылдың басынан бастап 4000-нан асам, шетел жұмысшылар келсе. Жоқ, 40000-нан аса квота бөлінген болса, мысалы, жұмыспен қамтуға, шетел жұмыскерлерін тартуға, 40000-нан аса квота бөлінген. Яғни оның қазіргі таңда осы уақытқа дейін 20000-ы шетел жұмыскерлері тартылған осы квотаға. Яғни бұл дегеніміз қазіргі таңда Қазақстан қоғамында шетел жұмыскерлеріне деген сұраныстың азаюын көрсетіп отыр. Яғни ендігі жылға қазіргі таңда осы квотаны бөлуге байланысты ақпараттарды жинау жұмыстары жалғасуда. Яғни ол біз ойлаймыз, ендігі жылы бұдан да төменгі мөлшерде квота бөлінеді деп шетелдік жұмыс күштеріне. Самат мырза, шетелдік азаматтарды кіргізбей жұмыс істей аламыз? Мен алдымен жаңа Ерекең мен Бибігүл ханымның айтқан сөздеріне былай қосқым келіп отырғаны, жалпы университеттер менің ойымша өнеркәсіптер университеттерге тапсырыс беру керек. Жаңа керек жоқ болып қалатын мамандық деп отыр ғой Ерекең. Мен осыны айтып отырмын ғой, талдау жоқ. Сонда мысалы айтса, бізге 15 мұнайшы керек, бізге 115 мұнайшы керек емес дегенде, сонда мұнай және газ факультетіне 15 адам алар еді. Мысалы, бізде жаңағы мамандығымен жұмыс істемейтін адамдар өте көп. Бірақ та соған қарамастан біз шетелден аламыз. Олай өмір сүруге болады, бірақ та жаңағы Ерекең айтып отыр ғой, ашық қоғам, глобализация, біз шекарамыз жауып, Солтүстік Корея сияқты өмір сүре алмаймыз. Бізге де келеді, біз де барамыз дегендей. Бірақ та біздің жұмысшылар мына бәсекеге қабілетті бірдей болу керек, қабілетті. Көрдіңіздер ме? Шетелдік азаматтарды біз шақырмай жұмыс істей аламыз ба? Топ менеджмент керек, себебі біз жас мемлекетпіз. Жас мемлекетті алдымен кішкене жаңағы Шеврон, Аджип немесе тағы басқа кастинг деген компаниялардың бұрын басқа мемлекетте істеген тәжірибесі мол адамдарды шақыру керек. Бірақ та қарапайым қара күш менің ойымша ол жергілікті адамдардан болу керек. Соны мемлекет жаңағы Жанеркенің министрлігі ханымның соны қадағалау керек. Мысалыға, тағы да бұрыннан да деректер бар. Біздің жас азаматтар, мысалыға, арланатын еңбек жұмыстары бар ғой жаңағы. Көше сыпыру, немесе тазалап жуу деген сияқты. Оларды жұмыс істегісі жоқ қой. Оны істейді ғой. Бірақ олардың еңбек ақысы өте жоғары көрінеді. Енді қоқыс жинайтын адамға сіз қазір 150 мың теңге берсеңіз, онда сіз 90 мың теңге алатын мұғалімге қанша беру керексіз? Мәселе сонда ғой, көрдіңіз бе? Бәрі де сәйкес болу, пропорция болу керек. Онда мұғалім 1000 доллар алу керек, профессор 1000000 алу керек. Онда ақша төлей алмаймыз. Қарыз, осында диспропорция байланысты бар орын. Қазір еден жуатын қызметкерлер, олар бірнеше жер жұмыс істейді. Кешке жуу керек қой, кешке. Анда 80 мың, анда 80 мың жолай. Сонда жалпы енді ол жаңа мұғалімнің, басқа бюджеттік саладағы медбикенің басқа жалақысы жоғары болып тұр. Қараңыздар, қазіргі таңда негізі еңбек нарығында қандай өзекті мәселе, мысалы дәрігерлердің жетіспеуі. Қараңыздар, қазіргі таңда дәрігерлер осындай фактілерде бар қазір. Бір дәрігермен екі еңбек шартын жасайды. Себебі врачтар жетіспейді. Сонымен қатар мен айтып жатырмын да, бұл жерде нақты заң бұзылып жатыр ғой. Бір адаммен екі еңбек шартын жасасқан. Қандай екі айырмашылығы енді? Сонда қараңыздар, мысалы бізде мысалы жұмыс жасаған кезде 8 сағаттан аспау керек қой жұмыс уақыты. Соны асыру үшін соны көрсетпеу үшін бір адаммен екі еңбек шартын жасасқан дейді. Сонда қалан мен айтып жатырмын да, енді кадровиктер сіздер қалай оны табилировать етіп жатсыздар. Сонда табилде сол адамның фамилиясын екі рет жазамыз дейді. Қараңыздар, неліктен десем, дәрігерлер жоқ дейді. Сонда қараңыздар, қазіргі таңда неге мысалы дәрігерлерге жағдай жасамасқа, ең білікті деген мамандарымыз шетелге кетіп жатыр. Трудовая миграция, еңбек миграциясы қазір өте өзекті мәселе. Жағдай жасамайды, бұл мамандар басқа жаңағы мемлекеттерге жұмысқа кетіп жатыр. Мысалы, Павлодар облысын қараңыздар, ауыр және қауіпті жұмысты жасайтын жұмыскерлер жоқ. Мысалы, Ресейдің жағдайы қасындағы Омбыға кетіп жатыр, Екатеринбургқа да кетіп жатыр. Ресеймен шекаралас жерлерден ең мықты деген жаңағы мамандарымыз кетіп жатыр. Оны біз енді біліктілігі төмен мамандармен жауып жатырмыз ғой. Өзбекстаннан келеді, Қырғызстаннан келеді деген сияқты. Енді қауіпті жұмыс жасаған кезде мысалы, жұмыс еңбек жағдайлары, Ресейдің жағдайлары бізге қарағанда неғұрлым жаңағы жақсырақ. Себебі жалақылары жоғары, әлеуметтік жаңағы қамсыздандыруы жоғары. Сонымен қатар жаңағы жыл сайынғы ақылы демалыс деп айтамыз ғой. Бізде мысалы заң бойынша
кем дегенде 6 күн деп жазылса, жұмыс беруші сол кем деген 6 күн беріп жатыр. Ресей 15 күннен артық беріп жатыр. Бұл айналып келгенде сонда еңбек жағдайларында төлемақыға келіп тіреледі. Әрине, барлығы ақшаға шешіледі. Қазақстанда қазір ең төменгі жаңағы төлемақыны көбейткен дұрыс деп санайсыз ғой? Әрине, еңбек жағдайын дұрыстау керек, жалақыларын көтеру керек. Сол кезде біз мамандар шетелге кетпейді, Қазақстанда жұмыс жасамайды. Жалақыны көтерсеңіз, онда ол жаңағы мына цепная реакция дейді ғой. Онда барлығының жалақысын көтеру керек қой. Оған бюджет шыдамайды, мәселе сонда ғой. Ол да рас. Жоқ, енді қараңызда кәсіподақ мысалы, мұнай өндіріп жатыр, ауыр жұмыс жасап жатқан адамдарға енді неге біз оны жағдай жасамаймыз? Олар дейтін денсаулығына қандай зиян келтіріп, төмен жалаққа жұмыс жасап жатыр. Семейдің полигонының қазақтарына жартысына төлеп, жартысын төлетпей жаңағы ұзын әңгіме қып, әлі ақшасын алмай жүргендер бар. Полигоннан зиян нәрсе жоқ. Иә, Жаңа өзенде де жұмыс жасап жатқандар, мысалы, Жаңа өзенінің тұрғындарына Ресейдің кезінде, жаңағы кеңес кезінде региональный доплаты были. Завредность, зиянды. А қазір оны алып тастапты. Сонда қараңыздар, ауыр жұмыс жаңағы жасап жатқан азаматқа, мысалы, сағатына 3000 теңге ғана завредность төлейді екен. Ол дейтін вообще тыйым ғой. Адам дейтін өз денсаулығын құртып жатыр қазір. Бастарына гептил түсіп жатыр, мысалы, Жезқазған мен Қызылорданың қазағынан, мысалы, енді. Түсінікті. Ержан Мырза, мені тағы бір мазалап отырған сұрақ. Еңбек дауы дегенде біз көбінесе жергілікті тұрғындар мен шетелдік жұмысшылардың дауын еске түсіреміз. Айналдырып әкелеміз де осы ұлтаразыға әкеп тіреліп береміз. Бірақ ол енді шын айтқанда дұрыс емес екендігін, оның бұрыс екенін өзіміз біліп отырмыз. Қазақстандықтардың өздері өз ішімізде еңбек дауына ұшырайтын кездеріміз болады негізі. Жаңа Бибігүл ханым өзі айтып отырғандай, бір жұмыс орнында бір адамменен екі келісім шарт. Бірақ бұл дегеніміз енді халық жұмысшылар өзінің құқығын білмейді деген сөз бе? Әрине. Бар. Жұмысшының сөзінен гөрі, заңнан гөрі бастықтың шешімі жоғары тұратын секілді кейде. Ондай өкінішке орын алады. Бүгінгі таңда мына еңбек қатынастарын реттейтін көптеген нормативтік актілер бар. Бұл біздің жаңағы заңымыз, негізгі заңдарымыз, иә, ата заңнан бастап, конституциядан бастап. Және өзі жергілікті байтқанда нормативті актілер бар. Ол жа жұмыс берушінің актісі, ол жаңағыдай жұмыс берушімен келісім жасаған жаңа ұжымдық шарт және еңбек шарты. Осы еңбек шарты мен ұжымдық шартқа келетін кезде жұмыс беруші әрине өзінің жаңа біліктілігін, өзінің жаңағыдай мынау мәртебесін қолдана тұра жұмыскердің құқықтары мен мүддесін шектеу орын алады. Иә. Сондықтан хабарыңыздың басында сіз барлық мекемелерде кәсіподақ ұйымдары болуы тиіс дейсіз. Қазіргі статистика қалай? Қазіргі таңда жалпы егер алатын болсақ, жалпы Қазақстан бойынша 30%-ға ғана жуық ғана мекемелерде кәсіпорын бар. Қалай тәртіп болады? Бұйырды біз айтамыз, кәсіпорын бар жерде жұмыскерлердің еңбек құқықтары мен мүдделері қорғалады. Мен негізі кәсіподақтардың жаңағы құруын өте қолдаймын. Себебі заңгер ретінде әрбір, мысалы, жұмыскердің басына жұмыс орында қандай да мәселе туындайтын болса, бір адам бұл мәселені шеше алмайды. Ол егер де сол мәселені көтеретін болса, ол кісі ертен жұмыссыз қалады. Жұмыс беруші оны шыдатпайды, бәрібір жібереді. Жаңағыдай комиссия құрып жібереді. Иә, комиссия құрады да құртып жібереді. Енді қараңыздар, бұл жерде мысалы барлықтар бірігіп, бір ауыздан өз құқықтарын қорғай алатын деңгейге жететін болса, бұл жерде біз мысалы, еңбек жұмыскерлерінің құқықтары жаңағы жүзеге асырылуы дұрыс жасалынып жатыр деп айта аламыз. Кәсіподақ болса тәртіп болады. Кәсіподақтан бәрібір де жұмыс беруші, жаңағы жұмыс берушілер негізі әртүрлі болады да. Біреулер мысалы жұмыскерге құнды жаңағы адам ретінде, маман ретінде құрметпен қарайды. Бірақ кейбірлері мысалы кәдімгі заң жүзіндегі бір раб деп айтамыз, құл ретінде қарайды да. Енді сол құл мысалы заң жүзіндегі құл болып отырған жұмыскерге мысалы не аузын да аштырмайды, госинспекцияға мысалы өтініш жаса, бұл дейтін ең негізгі жұмыс орында жаңағы қудалау жүргізеді, содан кейін бұл жұмыскер ең жаңағы тізімнің ең соңында қалады. Бәрібір де оны кетіретін болады. Осы таңда мен ойлап жатырмында жұмыскерлердің құқығын қорғауда мемлекеттік еңбек инспекциясы 100% керемет жұмыс жасау керек. Себебі мысалы біз заңгер ретінде мысалы еңбек заңнамасын қадағалап отыратын мемлекеттік инспекциясына мысалы арыз түсіреміз. Сол кезде ғана бұл кісілер мысалы келіп жаңағы жұмыс орнын тексереді. Арыз түспесе келмейді. Ал егер де арыз түспесе бұл кісілер кіре алмайды. Енді біз мысалы
заңгер ретінде арыз түсіріп жатсақ, мына кісілер айтады, мысалы, 30 күннің ішінде біз, мысалы, сол жерге келіп, жаңағы келіп тексеруге құқымыз бар дейді. 30 күннің ішінде жұмыс беруші дегенің жаңағы бүкіл заңгерлерін де оқытып тастайды, келісім комиссиясын да құрып тастайды, жаңағы кәдімгідей дайындалып отырады. Yeah, сонда ана кісілер келгеннен кейін, мысалы, біздің айтқан сөзімізді жоққа шығарып, иә, өтініш түсті, бірақ мысалы фактілер жоқ деп қайтып кетеді. Енді 30 күннің ішінде сөште үй салуға да болады. Мен ойлаймын да, енді шетелдіктер сияқты арыз түсті ма, келіп, иә, сол сәтте неге келіп тексеріс жасамайды деген. Дер кезінде, иә. Дер кезінде. Сонымен қатар, мен жаңа айта кететін, неге біздің қазақстандық жұмыскерлер осы жұмыстарға тартылмасқа деп. Яғни, мен ол бойынша айтар едім, Қазақстан Республикасының конституциясы бойынша әрбір халыққа, әрбір азаматқа өзіне құқы берілген. Яғни, таңдау құқығы, өзінің жұмыс істейтін орнын таңдау құқығы берілген. Сіз ешқандай адамға барып, сен шетелге барып жұмыс істеме деп айта алмайсыз, оған шектеу қоя алмайсыз. Яғни, ол адамның өзінің құқығы. Сонымен қатар, шетелдік жұмыс күшін тартатын кәсіп орындар, яғни, өзіне тиесілі мемлекеттік стандартқа сәйкес ол жа квотаны алды ма, рұқсатты алды ма, соған өзіне шетелден жұмыс күшін тарта алады. Яғни оған шектеу қойылмаған. Яғни ол... Жауабыңызды рахмет, хандарымызалар, уақыт тауып студиямызға келіп, өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді ашық айтқандарыңызға көптен көп рахмет. Еңбек дауларын шешуде мақсат шетелдік мамандарды ақтау немесе даттау емес. Мақсат оларды алмастыра алатын отандық маман даярлау болу керек сияқты. Біздің ойымыз осы. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.